Негізі «Новая волна» компаниясының фильтрі, Нивев компаниясының. Бұл фильтр жалпы мынау тритоннан жасалған. Ішіндегі фильтрі үш сатылы тазалайды. Мыстан, құрамында мына фильтрдің ішінде күміс бар, мыс бар и тағы бір металл түрі бар, серебромен бірге. Мынау ішкен кезде жаңағыдай адамның именно организмдегі судың элементін береді. Біздің организмімізде судың элементі қалыптысы pH 7,5. Мысалы, мынау жүрген далада иттердің жаңағы pH 5, олардың өмір жасы қысқа. А енді мынау жаңағы ұзақ өмір сүретін тасбақаның pH 9-10-ға кетеді, ұзақ өмір сүретін. Міне, именно біздің организміміздегі керекті pH-ты осы фильтр суы береді. Бұл біздің жаңағы кәдімгі Меккедегі зәмзәм суымен бірдей құрамы, құндылығы. И мына суды ішкен кезде прям организмге, клеткаға сіңеді, сізді сразу туалетке жүгіртпейді. Біз, мысалы, шай ішсек те, обычный су ішсек те, біз әжетханаға жүгіреміз. А енді именно мына су кәдімгі қарынды тойдырады и бойдағы жаңағы артық майлардың ыдырауына көмектеседі, отекті күшті кетіреді, клеткаға күшті сіңеді. Және мына жерде трубочкасынан тартып ішкен кезде мынау адамның ойында жаңа екінші қолқалар болады ғой, второй подбородный, вот соларды тартқанға, мышцаларға күшті массаж мынаның өзі, трубочканың өзі ше. Мынау суды ішкеннен бастап ауызға, негізі ауыздағы сілекеймен араласып жұтылу керек екен. А енді именно бұның трубочкасы, жаңағы ішу тәртібі дәл сондай да, іштегі, ауыздағы сумен араласады и ішке барғанда кәдімгі тамақ ретінде барады да, клеткаға сіңеді. Вот содан кейін, клеткаға сіңгеннен кейін, сіздің именно организміңіз именно 7,5 pH-ті бергеннен кейін сізде уже настроениеңіз көтеріледі, уже су деңгейіңіз көбейеді. Адамның өзінің организмі 75% судан тұрады ғой. Сондықтан именно бестселлер, біздің ең мықты жаңағыдай компанияның өзінің атына патенттелген, ешқандай несі жоқ, мынаның подделкасы жоқ, ешқандай қосалқы жасалған дүниесі жоқ та. Америкадан келеді прямой. Бұл кәдімгі кранның суын құя береді, иә? Иә. Бұл? Кез келген суды тазартып береді, кранның суын болсын, даже коланың өзін тап таза қылып береді. Бұл негізі бұны армияда, жаңағы Американың өзі армиядағы солдаттарына қолданған, солар ойлап тапқан. Мынау жаңағы солдаттар енді кез келген тауда, таста жүре береді ғой, олар мына суды, бөтелкені құшақтап жүрмес үшін именно осыны қолға ыңғайлап, кез келген жерде шалшық суды да тазалап ішуге арналған етіп, жаңағы әскердегі нелерге, солдаттарға берген. А енді именно соны Любовь компаниясы, американдық компания, соны міне жасап шығарып, бізге, қолымызға келіп отыр. Бұл